Кешарак, жетсу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар топтамасы студияда Мөлдір Сапарова. Алдымен бүгінгі күнің басы деген тақырыптармен таныс болыңыздар. Бүгін тергеушілердің кәсіби мерекесі қиындығы мен қызығы қатар жүретін мамандық жайында бірер минуттардан соң. 90-нан асқан қария әлі де тың. Соғыс ардагері Кәрібжан Оразбеков көзілдіріксіз кітап оқып, немерелерінің сабағына да көмектеседі. Еліміздің үздік боксшы қыздары Талдықорғанда бас қосты. Алматы қаласы және Жетісу өңірінің құрама командалары оқу-жаттығу жиындарын өткізуде. Осы және өзге де жаңалықтар алдағы хабарымызда. Қаратал ауданы Үштөбе қаласында жаңадан Нұр балабақшасы пайдалануға берілді. 25 орындық мектепке дейінгі мекемені жеке кәсіпкер Наймангүл Алиева ашып отыр. Балапан бағдарламасы аясында мемлекет тарапынан жасалып отырған жеңілдіктерді пайдаланып, 3 миллион теңге көлемінде жеңілдетілген несие алған. Қазіргі таңда 12 адамды жұмыспен қамтып отыр. Жалпы Қаратал ауданы бойынша бүлдіршіндердің 61% мектепке дейінгі мекемемен қамтылған. Аудан әкімі Қайрат Бисенбаев Нұр балабақшасының ашылу салтанатымен құттықтап, игілікті істеріне сәттілік тіледі. Сондай-ақ биыл Үштөбе қаласында жаңа балабақшаның құрылысы басталмақ. Жоспар бойынша 320 орындық мектепке дейінгі мекеме келер жылы пайдалануға берілмек. Ал қала бойынша 170 бүлдіршін балабақша кезегінде тұр. Біз осы Үштөбе қаласының шет жағында тұрамыз. Осында мектепке дейінгі балалар көп. Сол ана қаланың ортасына қатынау қиындық болғандықтан, осы жақ шет жақтан өзіміз осы аудандағы, осы райондағы балаларға арнап, өзіміз сондай идея тастап, өзіміз соны ашып жатырмыз. Шамамыз келгенше қызмет көрсетейік. Ата-аналар жұмыс жасасын, балалар осы жерде тәрбиеленіп, мектепке даяр болсын деген шамамыз келгенше соларға жағдай жасайық деп жасап жатырмыз. Менің мамандығым мектепке дейінгі педагогика және психология. Бұған дейін номер 25-ші балабақшада жұмыс атқарған. Алайда ол жұмысым үйімнен алыс болғандықтан осы жерге ауыстым. Енді қазіргі таңда Қазақстанның бүлдіршіндерін салауатты да саламатты етіп тәрбиелеу үшін өз қолымнан келгеннің барлығын жасаймын деп сөз бере аламын. Еңбекші Қазақ ауданына қарасты Талдыбұлақ ауылында Қазпошта бөлімшесі ашылды. Талдыбұлақ ауылы аудан орталығынан 20 шақырым жерде орналасқан. Елді мекенде 1500-ге жуық адам тұрады. Қазпошта бөлімшесінің ашылуы қуанышты жағдай. Өйткені бұған дейін ауыл тұрғындары қаржымен байланысты амалдарды жасауға Есік қаласына баратын. Енді бұл мәселе шешілді. Сонымен қатар Талдыбұлаққа хат-хабар мен газет журналдар дер уақытында жеткізіліп тұрады. Жалпы Алматы облысы бойынша қазір 517 Қазпошта бөлімшесі жұмыс істейді. Енді біздің Талдыбұлақ ауылында бүгінгі күні байланыс бөлімшесінің ашылғаны біздің халыққа бір көрсеткен жақсылықтың бірі. Бұрын ауыл тұрғындары жан жаққа барып, салыққа анау мынау поштаның қызметін пайдаланатын, енді міне мына жаңа ғимарат ашылды. Осыған атсалысқан ауыл тұрғындары мен жеке кәсіпкерлерге халық атынан рахмет айтамыз. Бүгін, яғни 6 сәуір тергеушілердің кәсіби мерекесі. Биыл бұл қызмет саласының құрылғанына 52 жыл толып отыр. Өйткені Қазақстанда тергеу қызметінің қалыптасу және даму тарихы 1963 жылдан басталады. Өзіндік қиындығы мен қызығы мол мамандық иелерінің жұмысы жайлы келесі бейнематериалда толығырақ. Тергеушілердің қылмысты әшкерелеу үшін тәулік бойы көз ілмеуіне, үйден жырақ кетуіне тура келеді. Әсіресе нәзік жандылар үшін бұл қиын мамандық. Дегенмен үш баланың анасы Татьяна Қасымова жұмыс пен отбасын ұштастырып, таразы басын тең ұстап отыр. Ішкі істер саласында қызмет еткеніне де 20 жылға жуықтаған. Мы изучаем эти уголовные дела. Біз қылмыстық істі жан-жақты зерделейміз. Қандай күрделі іс болмасын аяғына дейін жеткізіп, ақиқатын анықтауға жет. Өйткені әрбір істің басында адам тағдыры тұр. Әрине бұл мамандықтың өзінің қиындығы да, қызығы да мол. Тергеуші болдың екен, уақытпен санасудың қажеті жоқ. Өз міндетіңе беріліп, жұмыс істеуің керек. Қылмыстық істі ашуда кінәліні тауып, ақ пен қараның аражігін айыру тергеушілердің басты міндеті. Істің сотқа түскенге дейінгі негізгі жұмысы осы мамандығы иелерінің мойнында. Мәселен, бүгінде Алматы облысының ішкі істер департаментінің тергеу қызметінде 220-дай адам еңбек етуде. Олардың әрбірі ай сайын 20-25 істі тергеп, кемінде 5-6-ауын сотқа жолдап отырады. Жалпы жыл басынан бері біршама жұмыс атқарылды.
Бірінші 90-ды жабылына байланысты жақсы нәтижелермен шықтық. Ауыр және аса ауыр қылмыстар пайызы 60-тан астам. Былтырғы жылға салыстырғанда өте жақсы көрсеткіш. Тергеу осы күнде жұмысы көп, соған қарамастан күндіз түні тынбай елімізге қызмет етіп, қылмыстық істердің бәрін тез арада оперативтік түрде ашып, қазір таңның өзінде 500-ден астам іске нүкте қойып, 1-90-да сотқа жолдадық. Тергеуші мамандығы үлкен жауапкершілікті, сауаттылық пен шыдамдылық талап етеді. Бұндай қасиет қылмыстық іске жан-жақты талдау жасап, ақиқатқа тез арада көз жеткізу үшін керек. Сондықтан бұл салаға өзінің нағыз шеберлері мен біліктілер ғана іріктелініп алынады. Думан Алтынбекұлы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы. Өңіріміздің аудан қалаларындағы көктемгі санитарлық тазалық айлығы қай деңгейде жүріп жатыр. Осыны тексеру үшін облыстық комиссия құрылды. Тексеру тобы бүгін Жамбыл ауданына барып, айлық аясында атқарылған іс-шаралармен танысты. Бұл күндері Жамбыл ауданының орталығы Ұзынағаш қызу еңбек майданына айналған. Әсіресе мәдениет үйінің маңында тазалау, абаттандыру шаралары қызу жүруде. Жабай өскен ағаштар кесіліп, көлік қозғалысының реттелуіне жағдай жасалуда. Орталық алаңда күрделі жөнде жұмыстары жүруде. Тек қана Ұзынағаш ауылында жүргізіліп жатқан жоқ, мұнда әр елді мекенде атап айтсақ Қарақыстан, Жамбыл ауылдарында биылғы жылы Сүйінбай Аронның 2 жылдығының қарсаңында үлкен дайындық шаралары өткізілуде. Тазалық өздің күйінде жүргізілуде. Бәрі бір күнде таза сенбілік күні ұйымдастырылып, бір күнде тазалық жұмыстарын жүргізді. Қазіргі уақытта ағаш діңгектерін ақтау жұмыстары жүргізілуде. Көктемнің құбылмалы ауа райына қарамастан сол таза сенбі, таза сәрсенбіліктің арқасында өңірде 360 тонна күл қоқыс шығарылған. 3000 түп көшет егілген. Ауданға тиесілі Алматы-Бішкек тас жолы бойы да тып-тинақтай тап-таза. Ағаштарды әктеу тірлігі тынымсыз жалғасуда. Қоршаған ортаны тазалығын сақтау әрбір тұрғынның міндеті деп ойлаймын. Сондықтан берілген тапсырманы біз Күншуақ балабақшасының ұжымы міне орындап жатырмыз. Қоршаған ортаны тазалап, ағаштарды ақтап, өз үлесімізді қосып жатырмыз. Тексеру тобы аудан орталығындағы бірқатар әлеуметтік нысандар төңірегін аралап көрді. Әсіресе спорт сарай маңының көгалдандыру жұмыстарына оң баға берді. Қылқан жапырақты ағаштар шынымен де ауыл ажарына сән берген. Мұнан соң комиссия көше-көшелерді де тексеруге бет алды. Атап өтерлік олқылықтар байқамады. Комиссия мүшелері ауданның мәдени жерлері мен ғимараттарын көрді, тұрғын үйлерді көрді. Жұмыс жүргізілгені көзге айтарлықтай көрініп тұр, бірақ сол жұмыстарды тоқтатпай істеп, аяғына дейін тазалықты жасау керек, жалғастыру керек. Тазалық айлығы жыл сайын өткізіліп отырғандықтан әр тұрғын өз бетінше тазалау шараларын жүргізуге дағдыланған. Жамбылдағы 61 елді мекен жұртыда ерте көктемнен осы жұмысқа кіріскен. Облыстық комиссия мүшелері аралап көрді, көңілдері толды. Жамбыл ауданынан Мұхит Тоқтасын, Степан Мирешко, Жетісу арнасы. Жеңісті жақындатқан жетісулықтардың бірі бүгінде 90-нан асқан Кәріпжан Оразбеков. Жамбыл ауданы Бесбойнақ ауылында 1924 жылы дүниеге келген. Соғысқа 1942 жылы аттанып, елге 1944 жылы оралды. 356 атқыштар полкының сапында соғысқан қарт майдангер Украина, Белоруссияны азат етуге қатысқан. Соғыс басталғанда Кәріпжан ата небәрі 17 жаста болатын. Бұған асығатпаған бозбала алдымен Новосібір қаласында жаттықты. Қайсарлығымен көзге түсіп, алдыңғы шепте соғысатын жаяу әскер қатарына алынды. Курск қаласын және Белоруссияның бірнеше қаласын жау бұғауынан босатуға қатысты. Әлі күнге есімнен кетпейтін қанды шайқас Украинадағы майдан, дейді ақсақал. Калышный проулкадан өттік, бақ бір жатқан біздің әскерлер. Тон қойған күйінше бүйтіп. Арқасында беші бойым шөгі, тамағы оқ дәрісі. Біреуін ақ көрдім шалқасынан жатқан. Сонан қалаға жеттік. Өлген өліп жатып, тіріміз ұра, ұра, ұра. Қаладан соңын ең шетінде бір сай бір екен, сайдан өтіп, қаланың орты шеніне барғанда, мен мына жаралы болдым. Олардың оп деген біздің қатыпшы сияқты барымшасы бар. Сол кеп жарылып, жүгіріп жатқанды қолымды көбірді да, мына қолдың бітісін шығарды. Майдангердің өзі де үш рет ажал аузынан аман қалған. Бірінші аяғынан жараланса, екінші рет снарядтың жарықшағы басына тиеді. Сол жарықшақтың бір ұшқыны ақсақалдың шекесінде әлі бар. Ал үшінші рет қарт жауынгер бір қолынан айырылды.
жарақатын ауырлығына байланысты соғыстың соңына дейін қатыса алмай 1944 жылы Украинадан елге қайтты. Туған жерге келгеннен кейін ол шәкірт тәрбиелейді. 40 жыл мектепте білім беретін ұлағатты ұстаз әлі күнге дейін қолынан кітап тастамайды. Әкен Сейфуллин оқыдым, Сәбит Мұқановтікін оқыдым. Ұрай Алтын Сәлінді оқып шықтым. Ұрай Алтын Сәлінің кітабы балалар үшін өте кең жақсы кітап. Балалар әдебиетінің атасы ғой. Бір ғасырға жуық ғұмырында Кәрібжан Ақсақал жүздеген кітап оқыпты. Қария әлі күнге дейін оқулықты көзілдіріксіз оқиды. Ақсақал әлі тың келіне қолғабыс етіп, отын жағады, айналаны тазалайды. Арасында тіпті мектеп жасындағы немерелерінің сабағына көмектеседі. Келінелер оқығанды көңілге ықылас пен тоқылық. Сисәк үйлегіштіңде тоқу менен табылған, өнер білім бәрі оқу менен табылған деген өлеңі бар. Қарияның кеудесінде ерлігі үшін медалі, гвардия ордені және ағарту ісінің үздігі белгілері бар. Бірақ бұл өткен күндердің естелігі ғана. Менің бар қызығым 70 жыл отасқан жарым мен балаларым. Ұрпағымның жалғасы немере шөберелерім дейді қарт майдангер. Данияр Болысбекұлы, Мәулен Несіпбеков, Жетісу телеарнасы, Жамбыл ауданынан. Талдықорғанда жасөспірім қыздарға арналған клуб ашылды. Сырласу деп аталатын мекемеде қыздарға әртүрлі мәселелер бойынша кеңестер беріледі. Қыз бала тәрбиесіне дәрігер, психолог мамандардан бастап, Жетісу өңіріндегі белсенді нәзік жандыларда атсалысатын болады. Қызға 40 үйден тыйым деп қазақ ежелден қыз бала тәрбиесіне ерекше назар аударған. Өкінішке орай соңғы жылдары жұмыс басты болып кеткен көптеген ата-аналар бала тәрбиесіне көңіл бөлмейді, дейді мамандар. Мәселен, өткен жылы облыста 400-ден астам кәмелет жасқа толмаған жасөспірім жүкті болып өмірге сәби әкелген. Мұндай жағдайлардың алдын алу мақсатында аталмыш клуб мүшелері қыздар арасында тәрбиелік мәні зор көптеген шаралар ұйымдастырмақ. Алғашқысы болашақ аналардың денсаулығына қатысты болды. Онда гинеколог дәрігерлер ана мен бала орталығының мамандары баяндама оқып, жиналғандардың сұрақтарына жауап берді. Бір жылға жұмыс жоспарын жасадық. Жұма сайын біз жаңа белгілі бекітілген бір мемлекеттік органмен, немесе басқармамен керекті мағлұматтар жинап, ақпаратты жинап, оны талқылап, жастарға қай формада, қай көлемде беретінімізді және қай визуалды инфографика ретінде береміз ба деген мәселелердің бәрін анықталған соң әйел азаматшаларымызды, аналарымызды осы жиналысқа көшбасшы ретінде жаңағы жастарымызды белгілі бір бағыттай алатын, бұра алатын ғып жинақтап шақырып жатырмыз спикерлеріне. Ішкі істер департаменті мәліметі, сәуірдің 4-нен 5-ніне қараған түні Талғар қаласындағы жер үйлердің бірінде 4 адам айуандықпен өлтірілген. Оның үшеуі ер адам, бірі әйел. Барлығы пышақтан көз жұмған. Оқиға туралы хабар алған жергілікті полицейлер жедел шаралардың арқасына 1979 жылғы күдіктіні қолға түсірді. Анықталғандай, ол бұрын да істі болып қылмыстық жауапқа тартылған. Кінәсін мойындаған күдікті қазір қамақта отыр. Тергеу амалдары жалғасуда. Сенбіден жексенбіге қараған түні Талғар қаласында 1979 жылы туған азамат жергілікті үйлердің ауласының бірінде 4 кісіні пышақтап кеткен болатын. Өкінішке орай бұл азаматтардың 4-теуі де оқиға орнында жан тәсілім етті. Бірақ полиция қызметкерлері дереу әрекет етіп күдікті азаматты ізін суытпай жатып қолға түсірді. Қазіргі таңда бұл азамат қамауға алынып отыр. Оған тиісті тергеу амалдары жүргізілу үстінде. Йемендегі ұрыстан шамамен 130-дан астам пәкістандық өз еліне көшірілді. Ал Google компаниясы Asus-пен бірлесе отырып, көлемі флеш-картамен бірдей болатын компьютер жасап шығарған. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Йемендегі ұрыстан шамамен 130-дан астам пәкістандық өз еліне көшірілді. Бортында 134 пәкістандық пен 2 Канада және 2 Судан азаматы болған. Ұшақ Исламабад қаласында жергілікті уақыт бойынша сағат 22:00 шамасында қонды. Жалпы 2 аптаның ішінде Йеменнен Пәкістанға 850 адам эвакуацияланған. Естеріңізге салайық, Сауд Арабиясы мен Парсы шығанағындағы басқа елдерден құралған халықаралық коалиция Йеменде хостиндерге қарсы әскери операция басталған болатын. Бангладеш халқы дүлей дауылдың құрсауында қалып қойды. Салдарынан 30 адам мерт болып, жүздегені жараланған.
Әсіресе елдің солтүстік батысындағы Богра округының халқы қатты зардап шеккен. Ел астанасында 197 шақырым жерде орналасқан өңірде долы дауыл тұрған үйлер мен көшелерге зақым келтірген. Байланыс құралдарын істен шығарған. Айта кетейік, Бангладеш халқы үшін бұл қалыпты жағдай. Жыл сайын муссон мезгілі қарсаңында, яғни наурыз бен мамыр айларында күшті жел тұрып, тұрғындарды әбігерге салады. Италияны босқындар саналандатуда. Мигранттар Италия жағалауы арқылы Европа территориясына өтуге тырысады дейді мамандар. Соңғы тәулікте заңсыз өтпек болған азамат саны 1500-ға жеткен. Оған себеп мемлекеттегі жұмыссыздық мәселесі. Айта кетейік, алдыңғы жылы Италия мен Европа шекарасында 170 мың заңсыз мигрант ұсталған болатын. Google компаниясы Asus-пен бірлесе отырып, көлемі флеш-картамен бірдей болатын компьютер жасап шығарды. Чорме бет бұл кез келген HD-порты бар, дисплейді Чорме OS базасындағы компьютер ретінде пайдалануға мүмкіндік береді. Құрылғының оперативтік жадысы 2 гигабайт, ал кіріктірілген жады жинағыштығы 16 гигабайт. Мұнымен қоса Чорме бет Bluetooth-пен Wi-Fi-мен жарақталған. Ол сымсыз пенетақтамен тінтуірдің көмегімен басқарылады. Мамандар оның саяхатшылармен білім саласы үшін өте қажетті құрылғы екендігін айтуда. Топтаманы дайындаған Мадина Берікқызы, жетсу телеарнасы.